Саламатсыздар ма балалар? Бүгін сендермен 5-ші сыныптың тақырыбын талдайтын боламыз. Бүгін бізде 12-ші беттегі жаттығуларды орындаймыз. Бірінші бізде сөздік. Бұл сөздікті міндетті түрде жаттаймыз. Бірінші бізде ойын, game, екінші жануар, үшінші әнші, төртінші TV программа, бесінші тағам, алтыншы түс және жетінші тапсырма спорт. Және бізде екінші тапсырма, яғни диалог құруымыз керек. Яғни диалогтағы жоқ сөздерді орнына қоямыз. Бізге бірінші тапсырма сенің сүйікті фильмің. Яғни өрмекші адам екіншісін жақсы көрем дейді. Екінші тапсырма сенің сүйікті жұлдызың. Яғни актерің. Үшіншіде сенің сүйікті түсің. Төртіншіде сенің сүйікті әншің. Бесінші тапсырмада сенің сүйікті TV программың. Алтыншыда сенің сүйікті жануарың. Осымен екінші жаттығу аяқталды. Енді үшінші жаттығу. Бірінші тапсырмасы, яғни мұнда кейбір сөздерді орнына қою керек. Мұнда берілген сөздерді мына жерге орнына қойып шығамыз. Бірінші тапсырмада сенің сүйікті ойының, яғни қандай ойынды жақсы көресің дейді. Сізге осы мысалды берген, біз бірінші тапсырмадан бастап орындаймыз. Сенің сүйікті, яғни ұнататын спорт түрің. Екіншіде Tom's Toy Story, яғни бұл қызықты фильм, күшті фильм. Үшіншіде My Friends, менің достарым. Яғни менің достарымның сүйікті тамағы. Төртіншіде, яғни олар өте күшті әншілер. Яғни көпше түрде берілген, мұнда екі адам. Бесіншіде менің сүйікті түсім. Көк түс. Менің сүйікті түсім. Алтыншыда, яғни бұл кісі қызық,
яғни ол менің сүйікті фильмдегі жұлдызым, яғни сүйікті актерім. Осымен үшінші тапсырма аяқталды. Төртінші тапсырмада біз мұндай берілген бойынша тапсырмаларды орындаймыз. Бұл тапсырма өте оңай, жазуға болады. Яғни Ерасылдың, яғни мұнда Ерасылды тауып аламыз да, ол мысалға шаңғымен сырғанағанды жақсы көреді деген сияқты жазып шығуымызға болады. Каналыма ұнаса лайк басыңыздар, тіркеліп отырыңыздар. Және де комментарий қалдырыңыздар, сіздерге қандай тапсырмаларды орындау керегін комментарийде жауап беріп көмектесетін боламын. Сау болыңыздар.